қаламызда от қызуына төзімді материалдарды шығаратын зауыт ашылды. Кәсіпорын Сарыарқа арнайы экономикалық аумағында бой көтерген. Облыс әкімі Ерлан Қошанов зауыттың ашылуына қатысып, өндіріс орын салтанатты түрде іске қосты. Айта кету керек, жобаны жүзеге асыруға 2 миллиард теңге көлемінде қаржы жұмсалған. Қаптама бұл кезгелген затты зақымданудан қорғайды. Әсіресе тау-кен, мұнай және газ шығаратын кәсіпорындардағы құрал жабдықтарды бұзылуынан сақтайды. Жоғары температураға төзімді материалдарды шығару үшін арнайы Словения елінен заманауи құрылғылар алынған. Қазіргі уақытта кәсіпорында 50-ден астам жұмыс орны қарастырылыпты. Дегенмен зауыт басшылығы алдағы уақытта жұмыскерлер санын одан әрі арттыруды көздеп отыр. Учитывая общую ситуацию, то есть бұл кәсіпорындарды Қарағанды облысында ашып отырған себебіміз, бұл жерде ArcelorMittal теміртау ірі кәсіпорны орналасқан, және де Сібір, Урал және Ресейге де жақын. Ал бұл шикізаттың негізгі көзі Қытай болып табылады. Кәсіпорынның салтанатты ашылуына аймақ басшысы Ерлан Қошанов қатысты. Облыс әкімі өз сөзінде аталмыш зауыттың ашылуы аймағымыздағы экономиканың дамуына зор үлес қосатындығын тілге тиек етті. Айта кету керек, жобаны жүзеге асыруға 2 миллиардтан астам қаржы жұмсалған. Міне бүгін отқа төзімді материалдарды шығаратын зауыттың салтанатты ашылу рәсіміне жиналып отырмыз. Бұл аталған материалға ұқсас жабдықтарды шығаратын бірден бір кәсіпорын болмақ. Бұрындары бұл шикізатты шетелден арнайы тапсырыс беріп алғызушы едік. Ендігі кезде бұл материал Қарағандының өз басында шығарылатын болады. Сондай-ақ зауыттың ашылуы барысында кәсіпорынның бас директоры Максим Глазунов Қазақмыс пен ArcelorMittal теміртау компаниялары өкілдерімен өзара меморандумға қол қойды. Себебі Seven Refractories Asia 30 жылдан бері кең масштабта жоғары температурадағы қызуға төзімді материалдардың заманауи түрін шығарумен айналысып келе жатқан бірден бір ірі кәсіпорын. Бүгінде халықаралық деңгейде жұмыс жасап жатқан зауыттың Германия, Украина, Ресей және Қазақстан сынды елдерде бөлімдері ашылыпты. Анар Қанатқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.